Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, эфирде Iскерлер уақыты бағдарламасының базалық құндылықтар айдары. Студияда Елдос Өмірзақұлы. Алматыда 23-24 сәуір аралығында екінші рет Еуразиялық бизнес форум өтуде. Отандық бизнесті қолдау мақсатында ұйымдастырылған жиынға тек жергілікті емес, шетелдік мамандарда шақырылды. Соның бірі бүгінгі біздің студия қонағы Харада Такио. Харада мырза Жапониядағы халықаралық стратегия және ақпараттық талдау институтының бас директоры. Құрметті қонақпен тілдесуге аудармашы Ертөре Оразай көмектеседі. Студияға қош келдіңіздер. Харада мырза, қателеспесем, сіз бұл форумға екінші рет қатысып отырсыз. Бүгінгі Алатаудың баурайында өтіп жатқан форумға келудегі мақсатыңыз қандай және баяндамаңыздың тақырыбы қандай тақырыпқа арналады? So, Mr. Harada, if I'm not mistaken, you are taking part in this business forum for the second time. Could you briefly tell us what is your presentation about? Yes, this is the second time I attend this forum. I'm honored to be invited. Расында да осы форумға екінші жыл қатысуым, бұл мен үшін үлкен мәртебе. And this time I will explain a little bit about the current situation in global market. Осы жылғы баяндамамда мен нарықтағы қазіргі жағдайды жаһандағы. And how we should go further. Және бұдан ары қарай қандай әрекеттер жасаймыз сол туралы айтпақпын. Негізгі сондағы аспектілеріңіз қандай, неге мән берілді баяндамаңызда? Ол жағы кішкене тарқатып айтып берсеңіз жағы. Could you please elaborate more what key aspects you focus on in your presentation? Today I attended the first day of the forum. Бүгін мен форумның бірінші күніне қатыстым. And I'm a little bit concerned about the atmosphere in this forum. Осы fórumның жалпы ахуалына біраз алаңдаушылығым бар. Because almost all the participants are very optimistic. Неге десеңіз, қатысушылардың жалпы барлығы да түгел тегістей жақсы көзқараспен қарайды болашаққа. Of course, the future of Kazakhstan is very promising. Әрине, Қазақстанның болашағы өте жарқын. But when you look at the global market, there are lots of risks we will face. Бірақ сыртқы жалпы жаһандық нарыққа қарайтын болсаңыз, көптеген тәуекелдер бар алда. Нақты айтып бере аласыз ба мәселе қандай? Could you please specify? Especially in the financial market. Мысалға алып қарайтын болсақ, қаржы нарығында. Please take the example of Greece. Грецияның мысалын еске алсақ. Greece could declare a default. Грецияда дефолт болсақтады. Once Greece would declare default, then the whole global market will be involved. Мұндай жағдай болғаннан кейін бүкіл жаһандық экономика дауының әсері болады. This is why we should collaborate. Work together. Сол себептен де сондай нәрселерді болдырмас үшін біз барлығымыз жұмылып бірге әрекет етуіміз керек. Not nationally, but globally. Тек қана бір мемлекеттің көлемінде емес, жаһандық көлемде, жаһандық деңгейде. Яғни бүгінгі форумның да негізгі мақсаты соған келіп тіреле ме сонда? So you want to say that the main purpose, goal of the forum is the same, to unite the efforts? Yes, at least for me. Жоқ дегенде менің өзім ойым, менің түсінігім солай. Түсінікті. Өткен жылда жаңа қатыстым деп отырсыз ғой. Өткен жылда бір экономиканың бір 10-нан астам сектор қаралды. Биылда сол секторлар ма, тек өзгешеліктер бар ма екен бағдарламасында? As you have said, you're participating for the second time. So compared with the last year they covered about 10 sectors of the economy. Yes. Is it the same this year or a little bit different? Compared with the last year's session or forum, I'm just astonished to find out, for example, many Japanese big corporates are there in the forum. Былтырғы жылғы жағдаймен салыстырғанда, биылғы жылғы форумда қатысушылардың көлемі көп, себебі Жапония туралы айтатын болсам, ірі корпорациялар келіп отыр. And last year, I was the only person from Japan. Былтырғы жылда еске түсіретін болсам, Жапон елінен тек мен ғана едім қатысқан. Яғни сіз арқылы осындай форумның
жемісті өтетіндігін біліп, үлкен сіздердегі компаниялардың адамдары келіп отыр ғой, мұнда. So is it safe to say that thanks to your participation last year, big Japanese corporations are here this year? Yes, after the last year's session, I made a lot of PRs in the Japanese society. Әрине, былтырғы жылғы қатысқаным нәтижесі бойынша мен елге барғаннан кейін ол туралы көп айттым. And I mean, I appealed to the Japanese big corporates to join the forum. Ірі жапондық корпорацияларға үндеу жасадым. Осындай форумдарға қатысу керек екен. Олар бізге қандай мақсатпен келіп отыр? Инвестиция әкелу ме, әлде қандай да өздерінің бір жобасын осы Қазақстанға келіп көрсету ме? What is the purpose of their attendance at this forum? They would like to invest in this country or? Yes, of course. Japanese big corporates, or not only big, but only small and middle-sized companies, are very keen to get into the Kazakh market. Әрине, тек қана жапондық ірі корпорациялар ғана емес, жалпы шағын және орта бизнес өкілдері де Қазақстан нарығына кіруге өте ынталы. So, by participating in this forum, they could show up their presence in the Kazakh society and economy. Осы тұрғыда осындай форумдарға қатысу арқылы олар өздерінің бар екенін көрсетіп, және осы нарыққа кіруге өзінің мүмкіндіктерін өсіре түседі. And they could also find potential partners. Сондай-ақ болашақта әріптес бола алатын компаниялар таба алады. Яғни сіздің баяндамаңызға қайтадан оралсақ, жаңа бір жағынан естіп қалдым, болашақ энергиясына арналады екен. Бізде өзіңіз білесіз, 2017 жылы Астанада Экспо халықаралық көрмесі өтеді. Нақты болашақ энергия деген кезде қандай мәселелерге назар аудардыңыз ол жерде баяндамаңызда? So back to your presentation at this forum, I've heard that you also address alternative sources of energy. You know that in 2017 we're going to host Expo 2017 in Astana, and will there be mentioned alternative sources of energy in your presentation? Yes, I personally very interested in alternative energy. Әрине, жеке өзімде мен үлкен қызығушылық танытам осы қуат көзінің баламалы түрлеріне. Because you know, after the Great East Japan earthquake in 2011, Өзіңізге белгілі 2011 жылғы үлкен жер сілкінісінен кейін Japan is now trying to diversify energy. Жапон елі қуат көздерінің балама түрлерін іздеуде. And they are now intensively working on alternative energy. Және осы бағытта үлкен жұмыстар атқарылуда. And as a citizen of Japan, I personally, as I said, am very keen to develop alternative energy. Жапон елінің қарапайым азаматы ретінде де мен үлкен қызығушылық танытам, осындай қуат көзінің балама түрлерін дамытуға қатты қызығамын. Жалпы негізі осы тұрғыда Қазақстанмен әріптестік орнату жоспарларыңызда бар ма? Енді ол балама энергия көздерін алу мәселесі бойынша Қазақстанмен әріптестік орнату. Are there plans to cooperate in this field with Kazakhstani counterparts? Well, unfortunately, from the Japanese viewpoint, Kazakhstan is very rich of conventional energy, such as gas and oil. Өкінішке орай, жапондық тұрғыдан алып қарағанда, Қазақстан мемлекеті өз байлығы өзіне толық жететіндей мемлекет. Баламалы түрлерін алып қарамасақ та, мұнай және газ дейміз ғой, әдетте көздері жеткілікті. So that Japan is rather interested in importing gas and oil from your country. Жапония бұл тұрғыдан алып қарағанда Қазақстаннан импорттауға, Қазақстаннан өз еліне тасуға мүдделі. But vice versa, we Japanese could offer high technology of alternative energy to your country. Бірақ Қазақстанға Жапон мемлекеті жоғары технология ұсынуға, сол салада қол ұшын беруге әрине дайын. Жалпы жаңағы экспоға қайтадан оралсақ, осындай экспо өткізу арқылы біз қандай да болса бір жаңағы баламалы энергия көздерін табуға бір компанияларға болсын жалпы бір серпін береміз бе? Бұл бір көмектесем, осындай халықаралық көрме, бүкіл әлемдік деңгейдегі халықаралық деңгейдегі өткізген көрме, осындай біздің технологиямыздың дамуына, жалпы баламалы энергия көздерін табуға бір қандай да бір серпін береді деп ойлайсыз ба?
So, Өздеріңіз қатысасыздар ма сол? let's go back to Expo 2017. First of all, are you going to participate? I mean, the Japanese side. Do you think this event, Expo 2017, will give incentive to the development of alternative power sources, and specifically to Kazakhstan? What is the impact of this event? First of all, I would like to advise you as a Kazakh friends to do much more PRs to the Japanese society because this event is unfortunately unknown in Japan. Біріншіден енді қазақ азаматы ретінде сізге айтарым, жалпы қазақ еліне болсын, біріншіден бұл келе жатқан болайын деп тұрған шара туралы көбірек пиар керек, көбірек хабарлау керек, себебі біздің елде, Жапон елінде көп адам біле бермейді бұл туралы. And Japan has developed a series of high technology of alternative energy so far. Біздің елде жаңағы қуат көздерінің балама түрлері бағытында көптеген технологиялар ойластырылған. So if the Japanese get to know the Expo 2017 where we held in your country, and the issue there will be alternative energy, then they will rush into the Expo. Әрине, егер біздің елдегі корпорациялар болсын, азаматтар болсын, осындай шара болайын деп жатқан туралы білсе, осындай қуат көздерінің балама түрлерін дамытуға бағытталған Қазақстанда болатындығын білсе, олар әрине қатысуға тырысады. Сіздер өзіңіз айтып отырсыз ғой, қазірдің өзінде Жапонияда бұл балама энергия көздерімен қалалардың өзін болашақ қала деп атап, Фудзисамада мәселен, одан да басқа да қалалар болуы мүмкін баламалық энергия көздерімен. Сол тұрғыдан алған кезде енді бұндай көрмеге қатысуға мүдделі шығарсыздар, шынында жарнаманың қажеттілігі шығар ол жаққа. Енді сіздер делегация барып сол жаққа жеткізетін шығарсыздар. Астанада Экспо халықаралық көрмесі өтіп жатыр деген. We do admit that we need to advertise this a lot in Japan, and we hope that also upon return you will tell more about this upcoming event to raise their interest to participate in this event. I will do my best. Әрине, қолымнан келгенше барлығын істеймін. Жалпы жағы Фудзисама деген қаланың ішіндегі бір ауданды ақылды болашақ қала дегенге келтіріпті. Ол жақты жағы күн батарейкасы қойылып, жалпы негізі Жапонияда өзі бағана айтып кетті, бір 10-15% ғана қамтылған деп. Жалпы негізі бұл тиімділігін көрсетті ме бұндай балама энергия көздері? Earlier you mentioned that in Fujitsama or in a certain city you introduced solar energy or alternative sources of power. Do you think that it paid back, and what's the result of it? What do you think about it in general? Fujisawa is just one of the example for innovation in energy sector in Japan. Жаңағы аталған қала бұл саладағы мысалдың тек біреуі ғана. Ондай мысалдар көп. You know, at the local level, Japanese tend to do something innovative at first. Жалпы мемлекет ішінде отандық деңгейді алатын болсақ, жапондықтар жалпы кез келген нәрседе бір жаңаша инновация дейміз ғой, бір инновация ойлап табуға тырысады. And there are plenty of Japanese cities and districts which try to do the same thing. Және Жапонияда басқа да көптеген қалалар, аудандар бар, осы бағытта инновация, жаңа бір нәрсе ойлап тауып, жаңа технологиялар дамытып жатқан. And so far very successful. Осы уақытқа дейін бірақ барлығының әрекеттері табысты болып жатыр. Енді біз Жапонияны қай саладан болмасын бір дамыған мемлекет ретінде білеміз ғой. Инновация ол өзгеше әңгіме. Бізде қазір осы тұрғыда жұмыстар жасап келе жатырмыз. Инновацияны дамыту, мінекей осы тұрғыда айтарым, қазір Жапония осы күнге осы жетістікке жету үшін қандай шараларды пайдаланды, инновацияны осындай жетістікке жету үшін қандай шаралар қолданды, мемлекет көмектесті ме, бұл қалай жүргізілді, біз сол күнге қалай жете аламыз, сіз осы тұрғыда не ойлайсыз?